Астанада Қазақтың қас сұлуы анықталып жатыр. Қазақ аруы 2014 байқауында биылда жүздеген қыз бағын сынаған болатын. Бірақ ақтық сынға тек соның 21-і өтті. Осымен екінші жыл ұйымдастырылып отырған бұл сайысқа тек ана тілін құрмет тұтатын, санасына салт дәстүрді сіңіре білген қара көздеріміз қатысты. Бұл сайыс тек ақылдылардың ғана емес, дарындылардың да додасы дерсің, өйткені 21 ару бұл байқауда өздерінің бақтарын сынауда. 2014 жылдың қазақ аруы атануға барлығы үмітті. Әдемі көйлек, шаш үлгісі, сұңғақ бойлы аруларға осының бәрі жарасымды. Мұнда қыздардың дүние танымы да сыналады. Әсіресе қазақ елінің әдебиетін, тарихын, салт-дәстүрін білуі шарт. Байқаудың басталуын тағатсыздана, әрі қобалжи күтіп тұрған сұлуларды біз де сөзге тарттық. Дайындығым жақсы деп ойлаймын, кішкене қобалжып жүрмін әрине. Бірақ өз өнерімді дұрыс көрсетіп, халықты сүйіспеншілікке шақырамын деп ойлаймын. Еліміздің әр өңірден келген үміткерлердің әрқайсысы жеңістен үмітті. Дегенмен қазақ аруының әділ таңдалуын қазылар алқасы қатаң қадағалауда. Жалпы шын талантты таңдайтын байқаудың мәртебесі жыл санап артып келеді дейді әнші Мейрамбек Беспаев. Қазір жан-жақтан ең мықты-мықты арулар келген. Сондықтан бірінен бірі асып тұр. Енді қазір жылдан жылға өте күрделеніп баратқан сияқты да осы қазақ аруының берекесі. Біз үшін шында да бұл керек нәрсе, бұл баяғыда қыз сыны деген болған. Бұл қазақтың бір шетінен дәріптейді, жаңа біздің өзіміз салт дәстүрді, ішіндегі мақалдарымыз айтылады. Қазақтың 21 қас сұлуы өзара көріктіні анықтаған бұл сайыстың қорытындысы 22 наурызда белгілі болады. Ал жеңімпаз ару күміспен көмкерілген тәжді иемденбек. Айнұр Қуатқызы, Аманжол Байғазин, Астана.